Ана ол қызға қамқоршы, бар мейірімін арнаушы жан. Бір қолмен әлемді тербетсе, бір қолмен бесік тербететін ана қашанда бойындағы жақсы қасиеттерді ол қызының санасына сіңіріп отырады. Сондай жанның бірі Масатүгіл ана. Өнері өрге жүзген Масатүгіл ана кемерінен шыққан, бірнеше ұл қызын өнерге тәрбиелеп ұшырған ардақты жан. Жасынан еңбекке араласа жүріп, қоғамдық жұмыстарға да белсене қатысқан. Қыз кезінен ақ ерте көзге түсіп, 16 жасында Темірланда өткен, 17 жасында Қызылкөпір ауылында өткен аудандық малшылар тойында қыз қуу жарысында бірінші орын алып, мерейін үстем еткен. Бұл туралы Ордабасы ауданының тарихында алтын әріптермен аты жазылған. Мәлімет Ордабасы мұражайында әлі күнге дейін сақтаулы тұр. Сондай-ақ Бадам елді мекенінде, көше мен мектепте Масатүгіл ананың атымен сынып берілген. Кейін темір жол саласында қызмет атқарып, Әміреев Жұмаханға тұрмысқа шығып, бақытты да баянды отбасын құрып, 5 ұл 4 қыздың аяулы анасы атанып отыр. Ол перзенттерін әдемілеп, тәрбиелеп, өмірде қоссам деймін. Темірланда балдарын семьялық концертінде бірінші орын алды. Содан кейін конгресс болды, семейный концертін берді Астанада. Содан кейін Арыста бірнеше рет концерт беріп жатыр ғой. Жастардың әрқайсысы семья болғаннан кейін жиналуы қиын болады екен. Аз баланы, көп баланы бәрібір басы қосылмай кетеді кейде. Кейде бәрі түгеліне алғанда үйге сыймай далада бір 40-50 шақты болып, қанша сыймай қиналып жатырсақ та жүрегім қуанышқа толып, керемет қызық болады бізде. Әулеттің отағасы Жұмахан Отарұлы 1941 жылы 22 наурызда дүниеге келген. Әскерге дейін құрылыс саласында еңбек етеді. Іскерлік құрылысшылық қабілетін халық әлі күнге дейін жоғары бағалайды. Қажырлы еңбегін елеп, үкімет 2 бөлмелі пәтерді сыйға тартқан. Әскерден кейін Шымкент химия институтының құрылыс факультетіне түсіп, кейін отбасылық жағдайларына байланысты оқуды тастауға мәжбүр болған. Содан 55 жасқа дейін темір жол саласында машинист көмекшісі болып қызмет атқарған. Өзінің бауырмалдылығымен, сабырлығы және қарапайымдылығының арқасында көптің көңілінен шығып, артынан өшпес із қалдырған жан. Жұмахан Отарұлы пайғамбар жасы 63-ге толған шақта 2004 жылы 21 мамыр жұма күні дүниеден озады. Үлкен ұлы Мейрамхан әке жолын қуып, темір жол мамандығы бойынша білім алып, кейін жеке кәсіппен айналысқан. 2 ұл 1 қыздың әкесі. Қазіргі таңда өз елігінде 2 дүкен ашып, жеке кәсібін дамытып отыр. Біз бәріміз, біздің семьяның бір жақсы қағидасы, біріміз біріміз үшін. Солай бірімізге жәрдем беріп, сөйтіп неғылып жүрген жайымыз бар. Сөйтіп, сонда ынтымақтың арқасында, сонда үлкен ата-анамыздың берген тәрбиесінің арқасында, Аллаға шүкір, жаман емеспіз. Енді өсу үшін де бір нәрсе керек қой. Сол үшін мына кәсіпкершілікпен осы жерде қалып айналысып, осы балдардың ары қарай ұшып Қазақстанда бағындыратындай. Кеше Ержан бауырымыздың әнін Қырымға барып, Ялтада бірінші орын айтып, Астана кештерін айтып, інім сондай бүткіл Қазақстан қуанды десем қателеспеймін. Мінекей Арыста отырып, соларға қара шаңырақ болып, анамыздың қолында отырған жайымыз бар. Мейрамханнан кейінгі ұлы Мейірбек Арыс қаласындағы саз мектебін тәмамдап, Шымкент музыка колледжінде үрмелі аспап мамандығы бойынша бітіріп шығады. Одан соң Алматы қаласында Құрманғазы атындағы консерваторияны оқыған. Мейірбек Жұмаханұлы Эстония еліндегі Таллин қаласында өткен лира фестивалінің лауреаты. Қазіргі таңда Құрманғазы оркестрінде жұмыс істейді. 2 ұл 1 қызды тәрбиелеп отырған әке. Мейірбектен кейінгі тұңғыш қызы Жанар Арыс қаласындағы тігін училищесіне түсіп, 2-ші курстан соң Алматы қаласындағы тігін училищесіне ауысып, сол жақта оқуын аяқтайды. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының музыка факультетін тәмамдаған. Жолдасы Рүстемов Нұрлан өмірін әскерге арнаған азамат. Қазіргі таңда әскери шенді полковник. Қорғаныс министрінде қызмет атқарады. Ал Жанар сол аталмыш министрлікте бөлім басшысы қызметін атқарады. 1 ұл 1 қыздың анасы атанып отыр.
Семдеп соққан жүрегіме сенемісің, сенемісің. Папа қасымызда кыстым. Жанардан кейінгі екінші қызы Ажар Жұмақан қызы Арыс қаласындағы саз мектебінің фортепиано классының түлегі. Осы оқуды бітірген соң Алматы қаласында Темірбек Жүргенов атындағы вокал факультетіне түсіп, осы мамандықты игеріп шыққан. Қазіргі таңда Асыл жаным, кінәлама атты альбомдары жарық көрген. Бүгінде қорғаныс министрінде қызмет атқарады. Ажардан кейінгі қызы Алтынай Әміреева Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының кәсіби дикторлық факультетіне түсіп, оқуды аяқтаған. Қазақстандағы номері бірінші диктор Мұрат Абзелбаевтан тәлім алған. Еңбек жолын Алматы қаласындағы балалар қуыршақ театрында бастап, онда Аққу Жібек және Құрманғазының анасы рөлін сомдаған. Бүгінгі таңда ағылшын-американ мектебінің ұстазы, бір ұл, екі қыздың аяулы анасы. Маса Түгіл-ананың 3-ші ұлы Асқар Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрадалық цирк колледжінің опера факультетінің әншісі. Одан соң Қазақ-түрік институтының заң факультетін бітірген. Өнер жолын музыка мектебінің домбыра класынан бастаған. Қазіргі таңда Астана қаласында Арыс атты жеке дыбыс жазу студиясы бар. Астана қаласының үздік музыка, яғни аранжировщик атағын иегері. Бірнеше отандық киноларға өз үлесін қосқан. Солардың бірі Алып қашу операциясының фильмі. Өзі лирикалық жанрда әндер жазады. Сазгер Айдай Сұлу Арай 2000 конкурстарының лауреаты, бір қыздың әкесі. Жанардан кейінгі қызы Мадина Арыс қаласындағы саз мектебінің домбыра классынан тәлім алған. Мектеп бітірген соң Алматы қаласындағы Қазақ халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінің ағылшын түрік тілін тамамдаған. Одан соң Швейцарияда білімін жалғастырып, Қоңыраулы Қошақан байқауынан бірінші орын алып, университеттер арасында байқаудың жеңімпазы атанған. Қазіргі таңда Қазақ-американ мектебінде сабақ береді. 4-ші ұлы Айдар Қазақстан эстрадасының шоқ жұлдызы, көптеген журналдары жарық көрген. Ялта қаласында өткен халықаралық телевизиялық фестиваліне қатысып, Ержан Серікбаевтың Астана кештері әнін орындап, жүлделі орынға ие болған. Туған елге тағзым атты Астана күніне арнап отбасылық концертті елордасы Астана қаласының орталық алаңында тегін ұйымдастырған. Мұнан соң қаламыздағы Төлеген Тәжібаев атындағы отбасылық балалар ауылында бірнеше рет қайырымдылық концертін өткізген. Абре, Қазақстан! Қайырлы кеш, Ялта! Сағынып қалғандай бол, сұлу кеш құшақта қаламын. Астана шамдарыма жандай бол, біртіндеп көбейіп барады. Есілді жасы ертегінде еркелеп самал жегесені, көңілді керемет көктемінде, қаншама Астана кештері. Маса Түгіл-ананың кенже ұлы Нұрсұлтан Алматы қаласында алғашқы президент шыршасына қатысқан. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының 3-ші курс студенті, ұстазы, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Тілектес Мейрамовтан білім алады. Нұрсұлтан Астана қаласында көптеген мәдени ақпараттық іс-шаралардың белсенді мүшесі және ер тұлғалы таеквондодан қара белдеу иегері.
Баяғыда артына алашаң ерткен, ұлы бәйгелерден бас жүлдені бермейтін бір тұлпар батпаққа батып жатыр екен. Қасына дүйім жұрт жиналыпты, шу-шулейт, бастан сүйрейт, дәрмен жоқ. Керсінше қайран тұлпар суырма батпаққа одан әрмен бата түскен екен. Қызыл бояуын ертіп іңір жақындайды, ел дағдарып, ақырынан бір қарияға ақыл сұратып ат шаптырыпты. Ей, халқым, тұлпарды қамшылап сендерге не болған? Ол оған намыс емес пе? Ол одан сайын бата түсет, оны құтқарудың жалғыз-ақ жолы қалды. Қазір үйір-үйір жылқыны даланы дүбірге бөліп, қуып өтіңдер. Тұлпар деген әруақты ғой. Сонда ғана өзін өзі шығарар деп ақылын айтқан екен. Сонда өңшең ұлғырықты даланы дүбірге бөліп қуып өткенде, басын ғана қылқитып қойған топырақтан әлгі тұлпар қиқу сап атып шыққан екен. Кейде замананың батпағына батып қалатын даламның бар сұлдары-ай, біріңді бірің қашанда осылай қиқу сап қолдап жүрсеңдерші. Масатүгіл ананың үлкен немересі Шынар Жұмақан пианистер конкурсының гран-при иегері, бүгінде Жанар Байгутиев атындағы саз мектебінің ұстазы ақын Темірхан Абдықовтың шәкірті. Шынардың інісі Ерсұлтан отырарда өткен байқауда отырардағы шайқас атты өлеңін шығарған. Мұнан соң әжесі Масатүгілмен бірге отан отбасынан басталады атты халықаралық отбасы күніне арналған гала концертте өнер көрсетіп, жүлделі орынға ие болған. Үшінші ұлы Асқардың мақтан тұтарлық қызы Әйгерім Украинада өткен ән конкурстарының лауреаты атанған. Бөрікті аспанға атып аттан салып, жігіттер мақтан балық. Қашаннан қазақ деген сыр мінезді, мақтаусызда, мақтансыз жатқан ғалым. Сабырмен сабақ алып дәуірлерден, сабырын саралтынан дәуір көрген, қазаққа мақтансын деп жер бермеген, жерінің кеңдігіндей сабыр берген. Иықтасып тұрсын деп елдерменен, қазаққа молшылықты кем бермеген, алайда ата қазақ атты мақтануды, әлім сақтан бері қарай жөн көрмеген. Іргелі қазақ болды, аттар қалып, құс мүндік темір қанат аттар қалып, әйтсе де мақтан балық. Әміреевтер отбасы 1999 жылы Темірланда отбасылық конкурстарда Арыс қаласының атын шығарып, бірінші орынды қанжығаларына байлаған. Масатүгіл өнерпаз ана ретінде Арыстағы әжелер ансамблінің жұмысында да белсене қатысып жүр. Сөйтіп тамырын тереңге жайған өнерпаз отбасының отанасы ретінде көпке үлгі етерлік өнегелі ана атанып отыр. Көптеген мақалалары жарық көрген. Енді бүгінгі таңда бұл отбасы көпке үлгі тұтарлық отбасыға айналған. Осындай үлгілі отбасылар қашанда оң істермен ел назарында қалары сөзсіз. Әрбір жанұя өнегелі, берекелі, бейбіт болғай.